Қайырлы күн, шабат. Менің атым Құралтаева Эльнура. Менің реттік номерім бір. Бәріне сәлем. Менің есімім Көкенова Айгерім. Менің реттік номерім екі. Қайырлы күн, көрермен. Менің аты жөнім Жолдас Мадина. Реттік номерім үш. Бүршік жарып күлденген, бәйгеге қосқан бір күлмін, ай дидары келіскен, Сагинова Саидамын, менің реттік нөмірім 4. Сәлеметсіздер ме, құрметті ханымдар мен мырзалар. Менің есімім Мұсырғалиева Жібек, менің реттік нөмірім 5. Армысын тектілердің ұрпағы қазағым. Мен Нигамет Елайра, менің реттік номерім 6. Қайырлы күн, құрметті өнерсүйер қауым. Бүгін Қазақ ұлттық өнер университетінің киелі шаңырағында
6-шы мәрте өткізіліп отырған Мисс Казнуа 2021 сұлулық пен талант байқауына қош келдіңіздер! Добрый день, дорогие дамы и господа! Мы рады приветствовать вас на 6-м ежегодном конкурсе красоты и таланта «Мисс Казнуа 2021». Бүгінгі байқауымыздың басты тақырыбы – нәзіктік бұл қасиет. Да, им действительно, нежность – это достоинство. Казахские женщины всегда были примером силы, отваги, самоотверженной любви и обладательницами острого ума. Вместе с тем, сочетать в себе такие качества, как нежность и мягкость нрава – это действительно достоинство наших девушек. Қандай керемет сөздер, Дилнура, мен сенімен толықтай келісемін. Қазақ қызы қанша жерден ақылды, көрікті, талантты бір сөзбен айтқанда жан жақты болғанымен шын мәнінде өте нәзік. И сегодня свои таланты и уникальность, свою красоту и нежность девушки смогут проявить в таких этапах, как дефиле. Девушки продемонстрируют искусство красивой походки. При этом походка должна быть грациозной, а модель – пластичной и уверенной. Ал келесі кезең – өнер сайысы. Қатысушы қыздарымыздың жан жақтылығымен өнерін сынайтын боламыз. В третьем этапе мы зададим вопросы нашим конкурсанткам и оценим их разносторонние познания. Ендеше сайыстың талаптарына әділ төреші болып, байқауымыздың басты жеңімпазын анықтайтын әділ қаз алқаларымен таныс болыңыздар. Алиби Джельдербаев, скаут-директор национального конкурса красоты «Мисс Казахстан» и «Мисс Астана», директор регионального конкурса красоты «Мисс Кызыларда», помощник директора модельного агентства «Примавера». Көркемдік гимнастикадан Қазақстан Республикасының екі дүркін чемпионы, «Примавера» модельдік агенттігінің негізін қалаушысы, Астана Аруы байқауының директоры, Әділ қазылар алқасының төрайымы Ольга Мирославна Радыш! Мейкап-тренер, главный стилист-визажист конкурса «Мисс Астана», руководитель команды стилистов, а также спонсор «Мисс Казнуа 2021» Атабаева Бахыджан Булатовна. Халықаралық байқаулардың лауреаты, Милан қаласындағы Джузеппе Верди атындағы консерваториясының түлегі, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, опера, эстрада әншісі Жұлдыз Уәлихан. Мисс Астана и первая вице-мисс Казахстан 2006 года, кастинг-директор и директор имидж-группы модельного агентства «Примавера» Кристина Радыш. Нұрсултан қаласының жастар саясаты мәселелері басқармасының бөлім басшысы Ақландас Темір. Молодой режиссер, выпускница Казнуи, победительница и лауреат различных отечественных и международных кинофестивалей, талантливая девушка с невероятными взглядами и идеями Шолпан Төребай. Стилист международного класса, звезда Инстаграма. За плечами Алишера многие телевизионные проекты. Практически все казахстанские звезды мечтают попасть в его волшебные руки. Алишер Ешенку! Бүгінгі кешіміздің қонағы Мисс Казнуа 2018, Елорда Аруы 2019 байқауларының жеңімпазы Төлеубекова Аида! Победительница конкурса «Мисс Казнуа 2019» Шонизорова Наргиз.
теперь, когда объявлены все члены жюри, мы приглашаем на сцену семеро энергичных, горячих, харизматичных и, само собой, красивых парней. Обладатели призовых мест на фестивале корейской поп-музыки в Казахстане «Халю-2019», взрывавшие своими танцами и синхроном сцены и концертные залы в Алмате, в Нур-Султане. Диджей Тим! Қарсы алыңыздар! Субтитры сделал DimaTorzok.
Байқауымыз туралы айттық, қазылар алқаларында таныстырдық. Кешімізге ерекше көңіл күй сыйлап келген қонақтарымыз туралы да айттық. Біз ештеңе ұмытып кеткен жоқпыз ба? Да, мы ведь забыли представить сияющих звездочек этого прекрасного конкурса красоты и таланта. У них острый ум, красота, талант. Ой, тоқта, Дилнура. Біз туралы айта берсек өте көп. Бірден таныстыруға көшіп кетейін. Аялаған Астана, Балатурк Вижн, Голос Дети Казахстан тележобасының суперфиналисті, Шаттық атты сайыстың алтын және күміс медаль иегері. Сонымен қатар, бүкіл әлемге танымал, ауқымды жоба Қазақстандық X-фактор байқауының 7-ші кезең бас жүлде иегері. Биржанова Дилнура! Вице-мисс Казнуа 2018, мисс Тэлэнд Астана 2019, победительница многих международных и республиканских конкурсов, наставница девочек мисс Казнуа 2021 и Машева Айон! Дилнура, сен ана тәжді көрсен, тура бізге арналып жасалған сияқты, бір тура басымыздан шешіп алған сияқты өздер. Да, наш продюсер мисс Казнуа Ержан Шындаулетович уж постарался так, что каждый камушек, каждая частичка этой короны словно бы сделана вручную. Нет, она даже сделана вручную. Прекрасно. И каждая титулированная и каждая титульная ленточка также сделана вручную и особым способом. Керемет, олай болса кешіміздің продюсері Ержан Мырзадан өзіміз сұрайықшы. Ержан Мырза, бұл керемет тәжді жасау үшін қанша уақыт жұмсадыңыз? Жалпы бұл сіздің хоббиіңіз болып тұр ғой, иә? Кеш жарық, құрметті әділ қаз алқалары және жүргізушілер, сыйлап келіп жатқандарыңызға үлкен рахмет. Ал енді жалпы тәжге келетін болсақ, ол тәж, шыны керек, үш күн жасалды. Үш күн, үш түн жасалды. Ол тәжді негізі бір қызық нәрсе айтатын болсақ, тәж жасауды, немесе қол өнері бұйымдарын маған ешкім үйреткен жоқ. Осы 2018 жылы Аида Төлебекова мисс болып атанғаннан кейін бір ерекшелік қаладым өзім. Сондықтан бір жұрттың бәрі жасайды ғой, осы бір корона несі бар екен, мен де жасаймын деп алып жасадым, қолымнан келмейді шығар деп ойладым. Бірақ адам шын жүрегімен қаласа, барлық нәрсе қолынан да келеді екен. Мен дәл осы сәтті пайдалана отырып, осы менің сіздерге, менің организаторларыма, менің қыздарыма, Аида, Наргиздерге үлкен алғысымды білдіргім келеді. Осы мисс Казнуаның жеткен жетістіктері өте көп, атап айтар болсақ, мисс Казнуадан шыққан Айзада Хабиболаева, мисс Астана 2019 байқауының жеңімпазы, Аида Төлебекова, Елорда Аруы 2019 байқауының жеңімпазы, және Имашева Айым, мисс Тэлэнд Астана 2019 байқауының жеңімпаздары. Бірақ осындай байқауларды жеңімпаз қылып, біздердің жеткен жетістіктеріміздің барлығы осы сіздердің арқаларыңызда, аға буын. Сіздерге үлкен рахмет, низкий вам поклон от меня. Ду қол шапалақ! Рахмет сіздерге.
Вау, Ержан, осындай ерекше махаббатпен жасалған керемет тәж, расымен де лайықты есін табады деп сенеміз. Ендеше, қатысушы қыздарымызға сәттілік тілей отыра, келесі кезен өнер сайысына шақырамыз. Алдарыңызда ең алғашқы болып өнер көрсететін Куралтаева Елнура. Тужан, Тужан, мен сен келмей қалама деп ойлаған едім. Бірақ сен келдің. Ол не дегенің? Мен сені сүйемін. Сүйемін десем, сенесің бе? Маған қарай, мына маған қарай келесің бе? Сол жолдарда тұнып тұрған кедергімді жеңесің бе? Қайғыларым толы болса бұл өмірде мен үшін, жаным, мені сонда да
еш себепсіз сүйесің бе? Сағынам десем, қалай? Сенесің бе? Мына маған жауап бересің бе? Сені алып, таушыңына шығып кетсем, көнесің бе? Ятпылат, түс, түс! Сол шыныңда сөз айтып, жүрек берсем өзіңе, сол жүректі сақтауға жаным менің, көнесің бе? Айлы түнде келемін, алып ұшып, сағыныштың жылдызын жағып ұшып, асығамын өзіңе, асығамын, себебі қалғандаймын сағынысың. Асыл сөзің тебірендіп жанымды, тулатқандай бойдағы ыстық қанымды. Сүйем сізді, өзіңізбен біргемін, арналат сізге жырым жалынды. Қызғанымды сен, сенесің бе? Маған жауап бересің бе? Сені алып, мына таушыңына шығып кетсем, көнесің бе? Шығымда сөз айтып, жүрек берсің өзіңе, сол жүректі сақтауға жаным мені көнесің бе? Сен екенсің, сен екенсің өмірімнің өзегі. Өзің жоқта жаным әрең төзеді. Жаным, сізсіз ауа жетпей тұрғанын жүрек екені жүрегімде сезеді. Маған ауыр тиет. Сен күйінсең, мендік тамыр киет. Ойлардың да сықырлай сүйегі. Мұңайма деп, мұңайма деп соғып жатыр жүрегім, ал жүрегім сізді қатты сүйеді.
жастым. Анашым ай, осыншалық не яздым. Жатырыңнан сәл кейінірек көліктен. Басқа әлемді көрсетпедің маған не яз күн. Анашым ай, құлақ салшы, құрсағында бірлегем. Шаранаңмын, бір күн өмір сүрмеген. Сырт әлемнің салғындығын сезушем, бірақ мұнша суықтығын білмегем. Сен жылдар девем, тәнім ұстаса. Алдандың ғой жұрт сөкпеушет сіздаса. Кім емеді, айтшы соны анашым. Сүтке толып, ақ маманы сіздаса. Әділдік пе, дуа салып өлмегім. Маған неге сұлу есім бермедің? Шілде ғана жасамады әкем де. Атамның да түрін неге көрмедім? Әжет аяу, жанда ұртып, кіндігімді жылмалап. Құтылуға асықтың ау жылдамақ. Бесігіне бөлеп қойсан мен сенің. Әзірейлім боп шықтың ғой сен менің. Әжет аяу, әлдейлегін келмесе, баласы жоқ жанға неге бермедің? Әулетінді тұздай құртып жоймақ пен. Тілегінді қабыл етіп қойды әттейн. Әйнегінен лақтырғанда көліктің аспанға шық кетеді деп ойлап пен. Намысыма суарған. Қазақ деген елдің ұлы болам деп. Мұна сенің жадырыңнан түскен кезде қуанғам. Қазағымай, қысқа күнде қырық өлең шығарған. Ақын ұлттың ұлы болу, ұларман. Тым құрса, баспаңдаршы мұйымды. Жина болсын кептерлер. Ансатқан жанды ағарма, жас болып аққан жанарға. Бақытты болу
Красиво. Айом, пока у нас есть возможность, я предлагаю воспользоваться ею, чтобы познакомиться и побольше узнать наших жюри. Давай проведем с ними мини-интервью. Для этого я предлагаю обратиться к представителю состава жюри, директору конкурса «Мисс Астана» Ольга Мирославовна. Какой должна быть истинная мисс? И какой вы бы хотели дать совет нашим конкурсанткам? Всем здравствуйте. Ну, конечно, истинная мисс – это не только красота, и все об этом знают. Именно поэтому в рамках конкурса «Мисс Астана» мы проводим очень много социальных, благотворительных акций. Конечно, это доброта, это внутренняя сила, это и женственность, нежность, грация. Это все должно сочетаться, понимаете, вот именно в одной девушке. Когда мы это видим, мы очень благодарны вот, и ищем такие вот, таких представительниц. И, кстати, в вашем университете, благодаря тому, что у вас разносторонние все развитые, очень красивые и талантливые, очень много претенденток на корону. Я надеюсь, что и в этом году вы нас порадуете. Спасибо большое вам за ответ. Нам действительно очень приятно, мы очень рады. Мисс Казахстан байқауының координаторы Алиби Мырза. Сіз жыл сайын біздің байқауымызда көп деген сұлулық, сән, талант байқауларында әділ қазы болып келе жатырсыз. Қазақ ұлттық өнер университетінің қандай ерекше қырлары бар? Соны білдіңіз келе. Қайырлы кеш қатымды. Қонақтар, бүгінгі кештің негізі барлық университетке қарағанда осы Шабыт өнер университетін өте қатты жақсы көрем. Өйткені бұл жерде
жаңағы шоу талантов деген байқау өте жоғары деңгейде өтеді. Және де енді бізде айымның өзі Астана Ару байқауында шоу талантты жеңіп алған. Айда жоғары деңгейде өнер көрсеткен Нарғыз, жоғары деңгейде өнер көрсеткен. Биыл енді Астана Ару болып, бұлтыр Астана Ару болып Айзада сіздердің студенттеріңіз. Болып жатқан жағдайлардың барлығы бекерден бекер емес, өйткені сіздердің қыздарыңыз тәрбиесіне, сұлулығынан бөлек өте талантты қыздар, сол қасиетімен бізді өте қуантады. Жауабыңызға үлкен-үлкен рахмет айтамыз. Ал енді, Бахыджан Булатовна, вы являетесь гостем многих проектов. Нам бы очень хотелось узнать ваши впечатления от нашего конкурса. Добрый вечер, уважаемые гости, ведущие. Впечатление о конкурсе, конечно, это ведущий университет, университет искусств, и поэтому, если вы не удивляете и не радуете глаз, так кто же? Конечно, здесь собрались самые талантливые, самые красивые девушки. Я соглашусь со словами Ольги и Алиби. Здесь, наверное, сегодня и вообще ежегодно соцветие такое, прям очень много красивых, талантливых девушек. Это особенность ваша, и это меня радует, и радует глаз всех. Спасибо большое за ваш ответ. Келесі сұрақты Аида ханым орныңа жайғасыңыз. Біздің қонағымыз Мисс Казнува 2018, Елорда Аруы 2019 Аида ханым. Сіздің осы байқауда фаворитіңіз пайда болды ма? Және де жалпы сіз көп деген, былайша айтқанда тәжірибеңіз көп, сондықтан қыздарды қатты түсініп отырған шығарсыз. Өзіңіздің атыңыздан қыздарға, қатысушыларға қандай тілек жолдамаларыңыз бар? Рас. Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар. Осындай керемет мерекелік кеште, керемет байқауда әділ қаза алқасы болып отырғанына өте қатты қуаныштымын. Шыны керек, я мен қыздарды түсініп отырмын. Бұл сырт көзге оңай көрінгенмен, іш жүзінде өте қиын дүниенің бірі. Менің фаворитім, ол әрине құпия болып қалады, сіздер соңында білесіздер міндетті түрде. Қыздарға тілейтінім тек қана сәттілік. Өздеріңе сенімді болыңдар, сахнада өздеріңді көрсете біліңдер, ештеңкеден қорықпаңдар. Өздеріңіздің жан дүниелеріңізді халыққа көрсетіңіздер, шынайылықтарыңызды көрсетіңіздер. Сол кезде сіздер жеңіске жетесіздер. Рахмет! Үлкен рахмет, керемет жауап. Нағыз Мисс Казнува 2018 және Елорда Аруы! Ал ендеше келесі болып сахнамызды толықтыратын, оттай жанған DJT тобын шақырамыз. Қарсы алыңыздар! I wanna play with you. You wanna play with me. Келесі. Нан оденже. И одын бүгін сезіңге. Арапатын шисаман. Шиган тұрмын жүрді. 모두 꿈인지 지금 빛을 본 것 같아 착각인 걸까 숨을 죽여 Oh my oh my 아직 날 부를까 바로 이 순간 It's so beautiful 나를 물들여 It's a movie movie star 너의 모든 게 꿈 같아 이 순간 She wants it she wants it She's a movie movie star 이곳은 주인공 나에게 너뿐이야 She knows it, she knows it You wanna play with me I wanna play with you I wanna play with you You wanna
chopping, we chopping, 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 chopping. Nice.
Cause you're my flashlight. Керемет Биржанова Дильнура. Последний, решающий, четвертый этап нашего конкурса. Итак, внимание на экран. Құрметті қатысушы қыздарымыз, экранға көрсетілген яшықты таңдаймыз. Ең бірінші болып, қатысушы Куралтаева Ильнура. Ильнура, яшық таңдасаңыз. Я выбираю седьмой ящик. Ау, Эльнура, сіздің қандай басты арманыңыз бар? Ма
могли бы вы сказать свою главную мечту? Моей главной мечтой является стать счастливым человеком и человеком, который делает счастливых других. Спасибо за вопрос. Спасибо вам за ответ. Следующим вопросом является, почему... Эльнура, просим вас остаться. Так, второй вопрос. Почему именно вы должны стать победительницей Мисс Казнуа 2021? Я считаю, что Мисс Казнуа должна стать в действительности достойная девушка. Девушка, которая несет в себе все важные характеристики. И я постараюсь преподнести вам свои. Спасибо большое за ответ. Келесі болып екінші номерлі Көкенова Айгерім. Айгерім, яшық таңдасаңыз. Мен үшінші яшықты таңдайым. Үшінші яшық ашылсын. Сіз 10 жылдан кейін өзіңізді қалай елестетесіз? Жақсы сұрақ. Мен 10 жылдан кейін өзімді бақытты адам ретінде елестетем. Әрине, мен қазірді бақыттымын, бірақ ол кезде мен барлық өзімнің армандарыма жеткен, жақсы анам, жақсы жар болып елестетем. Өзімнің қазіргі келе жатқан мамандығымның иесі, сахналарды бағындырған, өзімнің барлық арман мақсаттарыма жеткен адам ретінде өзімді елестетем. Керемет, екінші сұрақ. Неге сіз Мисс Казнуа 2021 атануыңыз қажет? Мисс Казнуа 2021 сегіз қырлы бір сырлы болу керек. Біз осы жерде қанша да... Біз осы жерде қаншама дайындалып. Техникалық ақаулар туындап жатыр. Микрофонды ауыстырып жіберсеңіздер. Айгерім, сенде тамаша мүмкіндік ойынды жинақтап, осы екінші сұраққа тағы да бір мәрте жауап беріп өтсең. Жақсы, екінші сұрақ. Неге сіз Мисс Казнуа 2021 атануыңыз қажет? Менің ойымша Мисс Казнуа 2021 сегіз қырлы бір сырлы болу керек. Біз сіздердің алдарыңызда барлығы өзіміздің өнерімізді көрсеттік, барлық қырларымызды көрсеттік. Енді таңда өздеріңізде әрине ең лайықты қызды таңдайды деген ойдамын. Бірақ мен барлық өзімнің өнерлерімді көрсете алдым деп ойлаймын. Рахмет. Сізге де жауабыңыз үшін үлкен рахмет. Ал келесі жауап беретін Сагинова Саида. Саида, яшықты таңдасаңыз. Төртінші яшық. Төртінші яшық асылсын. Сұлулық әлемді қалай құтқарады? Жақсы сұрақ. Сұлулық әлемді қалай құтқарады дегенде, тек қана сырт келбетінің сұлулығы емес, ішкі жан дүниесін сұлулығымен бірінші бағындырса, ары қарай сырт келбетінің де ішкі жан дүниесімен бірге лайық болады. Екінші сұрақ, неге сіз Мисс Казнуа 2021 атануыңыз қажет? Неге мен Мисс Казнуа 2021 атануым қажет? Мен бұл Мисс Казнуа 21-дің конкурсынан тоқтамай, ары қарай қыздардың деген сұлулық байқауына, ары қарай біздің университетіміздің қандай да лайықты сұлу қыздар бар екенін бағындырар ердім. Сұрағыңызға рахмет. Спасибо. Жауабыңызға рахмет, керемет. Келесі болып Мұсырғалиева Жібек. Жібек, выбираем ячейку. Я выбираю номер 8. Откройте, пожалуйста, ячейку номер 8. Пожалуйста, назовите нам блюдо, сделанное из молока. Из молочных. Я знаю сметану, творог, курд, шубат, из казахских национальных блюд, наурыз кыже, ырымшык, разные виды сыра, кефир, хумус, а также множество других блюд. Спасибо большое за ваш ответ. Следующий вопрос. Почему именно вы должны стать победительницей Мисс Казнуа 2021?
Я считаю, что на этой сцене сейчас находятся все достойные девушки, действительно красивые и яркие представительницы нашего университета. Я горжусь тем, что представляю тоже университет сегодня. И постараюсь это сделать очень хорошо. Спасибо большое. Үлкен рахмет жауабыңызға. Керемет. Келесі болып жолдас Мадина, 3-ші номерлі. Мадина, яшық таңдасан? Мен 2-ші яшықты таңдаймын. 2-ші яшық ашылсын. Нәзіктік дегенді қалай түсінесіз? Нәзіктік ол қазақтың әрбір аруынан табылатын қасиет болу керек. Нәзіктік ол көзге көріне бермейді. Ол адамның ішкі жан дүниесінде жатады. Рахмет. 2-ші сұрақ. Неге сіз Мисс Казнуа 2021 атануыңыз қажет? Мисс Казнуа 2021-дің жеңімпазы өте талантты және жан-жақты болғанын қалаймын. Менің өзім де жан-жақтымын. Қазіргі уақытта өзімнің мамандығымда тоқтап қалмай, әр түрлі салада өзімнің шыңымды шыңдап жүрмін. Қазіргі уақытта эксперименталды аманат театрында актрисамын. Өзім одан бөлек пьесалар, өлеңдер, кейбір жаңадан шығып жатқан жұлдыздарға әндерін жазып беремін, әндерін, текстарын. Ал өзімнің мамандығым художник-постановщик. Керемет жауап. Келесі сахнада Нигомед Элара. Яшықтан дасаныз. Откройте, пожалуйста, 12-ю ячейку. С каким бы цветком вы смогли сравнить себя, Элара? И ответьте, пожалуйста, почему именно? Спасибо за вопрос. Я бы сравнила себя с цветком розы, так как розы — это элегантность, грамотность, красота. Я бы сравнила себя с таким цветком. Спасибо большое вам за ответ. И следующий вопрос, конечно же, как мы и всем задаем. Почему именно вы должны стать Мисс Казнуа 2021? Как и внешняя, так и внутренняя красота должна быть одинакова. И Мисс Казнуа должна активно участвовать в студенческой жизни университета и быть примером для подражания не только для девушек нашего университета, но и для всего Казахстана, может быть, и мира. Я, конечно, хочу продолжать стремиться и становиться лучше, и радовать всех, как означает мое имя, гордость народа, Елдинара. Спасибо большое вам за ответ. Спасибо. Керемет. Осымен біздің сындарымыз аяқталды. Қазылар алқасын аса құрметпен шешім қабылдау үшін кеңес бөлмесіне шығарып салайық. Қайырлы кеш, тағы да біздің көрермендер. Сонымен біздің ректорымыздың, жағни университетіміздің атынан алғыс хаттар барлық қатысушыларға табысталады. Қазақстан Республикасының 30 жылдық мерейтойы қарсаңында ұйымдастырылып отырған университеттік Мисс Казнуа 2021 сұлулық пен талант байқауында қыз балаға тән сүйкімді қылығы, инабатты парасаттылығы үшін және орындаушылық шеберлігі үшін жолдас Мадина марапатталады. Дуқыл қошемет! Керемет! Дәл осы мәтінде Сагенова Саида марапатталады. Бурные овации! Келесі аруымыз Құралтаева Эльнура. Көкенова Айгерім. Құрылтаева Эльнура.
дәл осы мәтінде Нигомед Елара марапатталады. Және келесі аруымыз Мұсырғалиева Жібек марапатталады. И еще раз ваши бурные аплодисменты для всех наших конкурсанток. Ал енді ең басты кезең, ең басты қыздарымыздың жүрегін уайындатып тұрған орысша айтқанда момент. Сондықтан көп созбай қазылар алқасын шақырсақ, қыздарымызға жеңімпаздарымызға. Тағы да қайырлы кеш, қадірменді достар. Үлкен осы өнер шыңырағына деген үлкен алғысымыз шексіз. Әрбір жыл бойы біз осы сіздердің өнерлі аруларыңыздың өнерін тамашалап келе жатырмыз. Сол үшін алғысымыз шексіз. Әсіресе Ержан бауырыма. Ержан, үлкен рахмет. Бүгінгі күн... Енді жаңағы көрермендердің энергиясы жетіспей тұрса да, біздің қыздарымыз өте жоғары деңгейде өнер көрсетті. Сол нәрсені айтып өту керек. Және де қазір мен екінші вице-мисс болған аруымызды айтып өтетін болам, бірақ оның алдында барлық арулар өнерлі, дегенмен де бір аруды ерекше просто атап өткім келіп тұрды, атап өтіп кетейін, потом екінші вице-мисс аруымыздың атын айтамын болам. Ең өнерлі аруымыз енді Мадина, сізге үлкен рахмет, сіздің өнеріңізге. Дуғылғышымет, керемет. Ең жас қатысу шекен біле тұра осындай өнерлілердің арасында бізді өнеріңізген таңғалдырыңызған үлкен рахмет. Негіз анау көрермендер көзайымы деген номинация болған кезде ол міндетті түрде сіздік болатын еді. Сізге үлкен рахмет. Қазақстан Республикасының 30 жылдық мерейтойы қарсаңында ұйымдастырылып отырған университеттік Мисс Казнуа 2021 сұлулық пен талант байқауында қыз балаға тән сүйкімді қылығы, инабат парасаттылығымен танылып, екінші вице Мисс Казнуа 2021 атағына ие болған Мұсырғалиева Жібек марапатталады. Құттықтаймыз! Мұсырғалиева Жібек, екінші вице Мисс Казнуа 2021 атағына ие болды. Үлкен рахмет, әрі қарай жалғастырамыз кешіміз. Еще раз добрый вечер. Организаторам спасибо огромное за такой праздник. Ведущие, вы просто молодцы. И хочу объявить, первая вице-мисс Казнуа 2021 года, это... Сагинова Саида. Керемет! Дуғыл қошемет! Наши поздравления! И сертификат на 150 тысяч тенге от университета. Девочки, прежде всего хочу поздравить вас всех с успешным завершением конкурса. Вы много трудились, и не зря. Вы сегодня все были прекрасны, обворожительны. Хочу выразить вам огромную благодарность, каждой из вас, за ваши творческие номера, потому что мы получили такое эстетическое, духовное наслаждение от этого, раскрылись все ваши таланты. Я как будто бы побывала на концерте звезд, правда. Большое вам спасибо. Я желаю вам всем творческих, дальнейших и личных успехов.
Также хочу выразить особую благодарность организатору конкурса и продюсеру Ержану за твой труд, за то, что ты даришь всем такую красоту и, конечно, за то, что ты помогаешь нам еще в организации конкурса «Мисс Астана». Спасибо тебе большое. Прежде чем объявить гран-при конкурса, я хочу сказать, что девушка, которая получит корону, она не только станет мисс университета, она также будет представлять университет на конкурсе «Мисс Астана». Да. Пошемет. Я надеюсь, что она будет также работать у нас в агентстве моделью. И если, конечно, она представит достойно университет на конкурсе «Мисс Астана», в дальнейшем, если повезет, да, и «Мисс Казахстан». То есть мы как бы вот с такой надеждой. И я именно с такой надеждой объявляю гран-при конкурса «Мисс Казнуа». Нигамет Елара, поздравляю. Кошемет Тернес, Жанна Мисс Казнуа 2021, Нигамет Елара, Жанеди, Енбасты, приз, университетіміздің атынан 250 мың тенге. Где же ваши бурные аплодисменты? Бүгінгі кешіміздің барлық организаторларын, кешіміздің қонағы диджей тим, байқаудың барлық үтір нүктесіне жауап беріп, сахна сыртында жан таласып жүрген организатор бишілерді ортамызға шақырамыз. Дуқол қошемет, барлық организаторлар, келіңіздер! Бүгінгі байқауымыздың сіздердің арқаларыңызда осындай жоғарғы деңгейде өтіп отыр. Сонымен қатар, әрине ең үлкен алғыс біздің звукорежиссерлер, съемкалық топтар, мың алғыс. Жанаханова Асел, Шымдаулетович Ержан, сіздерге де үлкен алғыс білдіреміз. Диджей Тим, және де бүгінгі... Және де осы кештің жүргізушісі болған менің құрбым Дильнура Бержанова. Және де и прекрасная, просто неповторимого, Имашева Айым. Біздің хореограф-постановщик Асема. Осымен біздің байқауымыз өз мәресіне жетті. Жеңімпаз қыздарымызды шын жүрекпен құттықтаймыз. На этом наш конкурс подошел к концу. Мы поздравляем от всего сердца всех наших конкурсантов. Желаем вам успеха и новых вершин. До скорых встреч! Қош сау болыңыздар! Естелік суретке шақырамыз барлықтарыңызды. Қобалжуым әлі басылған жоқ. Бірақ кішкене де болса бәрі әлі қобалжуым. Көп әсер алдым, бірақ шын айтсам, тез өтіп кетті. Мен бүйтіп ойламадым тез өтетін. Сондықтан қуаныштымын, шын жүректен қуаныштымын. Бәрі жақсы болғанына. Я считаю, что запомнится каждая мелочь, особенно для меня это с первого занятия, так как я вообще, когда пришла на занятия, я вообще не умела ходить на каблуках. То, что дал мне этот конкурс, это походка, уверенность в себе. Спасибо Ержану и Айым, то, что они занимались с нами, ругали где-то ходили, помогали. Мне кажется, очень много воспоминаний, то, что запомнится. И даже будет не хватать этих репетиций, потому что каждый день, каждая репетиция. И что ж завтра вообще, что нам делать в плане, никаких репетиций уже не будет. Думаю, я буду скучать по этому. Вопросы на самом деле были не такие сложные, но все-таки немножко каверзные, потому что нужно было с достоинством и грамотно на них ответить.
В целом, вопрос мне лично попался очень даже легкий. Как бы. А вот насчет второго вопроса я немножко переживала и немножко задумалась, но думаю, ответила хорошо. Осы байқаудан кейін мен әрі қарай осы жұмысты жалғастырғым келеді. Себебі мен өзімді бір жаңа сферада көрдім, жаңа сферада таптым. Маған мен үшін өте қызықты болды, қызықты жаңа опыт болды, жаңа адамдар. Сол себептен әрі қарай бұл жолды жалғастырғым келеді. Бұл байқаудан негізі өте көп өміріме керек заттар алдым. Мысалы, өзімді ұстауды үйрендім. Менде бұрында сахнадан фобия болатын, всегда дүрілде қорқып тұратын, осы жолы менде барлығы жақсы шықты. Тек қана жақсы емес, өте жақсы деп айтсам да болады. Және де дефиледе жүруді үйрендім. Походкалардың бәрі идеальны. Және де туфлилармен әдемі болып, еще фигурамда нормально болып қалды. На самом деле это очень сложно, ведь первый не знаешь, что ожидать, не знаешь, как все будет, но если готовиться, то будет легче. Так как я готовилась постоянно, то я непременно знала, что да как будет, поэтому было легче. Но, естественно, это не могло быть. Ну, в общем, нам сообщили где-то около месяца назад. Мы месяц готовились, волновались сильно. Но очень благодарны, то, что организаторы пригласили нас на такое мероприятие. Мы очень рады. Надеемся, что всем все понравилось. Надеюсь, мы еще скоро увидимся с вами. DJ Boys! Woo!